Армысыздар, құрметті отандастар. 29-шы тамыз күні жазылып атқан бейне. Бүгін менде болады әңгіме Диана Мұхаметова мен. Диана Халықтан топ партияның мүшесі, азаматтық белсенді, Шымкент қаласында тұрады. Сәлеметсіз бе, Диана? Армысыздар, құрметті қазақ елі. Бүгінгі болатын әңгіме мынау енді саясат жөнінде. Әрине, неке жақында 42-тің басында Тоқаев үндеу жасайды дейді, послание дейді, иә. Соны күтіп отыр кейбірлер адамдар, біреулері 3 жыл күтіп отыр, Тоқаев бірінші істейді деп. Ал негізінде Тоқаев 3 жыл емес, міне 100 күн емес, 25 жыл, 30 жыл Назарбаевтың қасында саясаттың ең басында. Бұдан ешқандай қайыр үміт жоқ. Қараңыз мінекей, құрметті отандастар. Ең басты қазір не істеу керек? Мына белсенділер өздерінше жырылдап, жырлап, саясаткер деп жүргендер жүр, иә. Мінекей оның сыртында жаңа жылдан тағы да біргілер сияқты сеуіп тастады. Жаңадан мынау Болат Абилов деген шықты. Бұл жерде көбісі сіне білетіндер, енді саясатпен қызығатындар біледі әрине, Абилов кім екен. Бұл кім? Қысқаша айтқанда бұл атек, иә. Мынау 20 жыл, 30 жыл жүргендер, жаңағы Абиловым бар, Балташ жаңағы марқын жарайды, Рысбек Сәрсенбай, басқалар да мынау 20 жыл, Бапи, Қосанов, бұлар атектер, иә, еунух, гаремді жүретін. Бұлар ештеңе өндіре алмайды, бұлар ешқандай не мына жүйеге не емес, қарсылас емес, бұлар жай спарринг партнер дейді. Сөйтіп мынау Абилов атекті шығарды жаңа жылдан кейін. Мен есімде жоқ, қысты күні ма, көктемде ма, 20, қанша бірнеше миллиард теңгеге Астанада бұның сум дүкені бар, соны бюджетке сатып алды. Астананың чиновниктеріне не жетпейді деп, офис деп. Сөйтіп бұған ақша берді да, енді бұл Болат Абилов қазір өзінің осындай жұмысын шолақ саясаткердің жаңағы фейк оппозиционер жұмысын жасап жатыр. Міне, көпсіні көп сөз айтпай ақ қояды бұл жерінде, иә. Бұлар атектер, бұлардан ешқандай билік қорқып тұрған жоқ. Бұлар осы гаремнің өздерінің жаңағы мүшелері. Алдауға халықты. Міне ол деген қазір ақшасын пайдаланып жинеп алды. Қаңтардың жаңағы қырғыннан жаңағы құрбандардың шақырып қасында нетіп жүр, иә, топ қылып ақша беріп көмектесіп, оларға операция жасатқызып шығып кетпесін. Мына оппозиционны неге деп, иә. Ал енді негізінде мінекей мен неге Дианы шақырып жатырмын. Диана өте белсенді, мінекей осы мәселені көтеріп жатыр. Халқым көтерілейік, иә, кеше сын жасады Мұхтар Әблязов, Серікжан Бляшқа неге бірікпейсіңдер деп, иә. Сонда дұрыс айтты мінекей Әблязов, 3000 адам шығарсын, Бляш 3000 адам шығарсын, мен Тұрғынбай біз шығарайық 3000 адам, анау Жанболат Мамай шығарсын, сөйтіп 12000 адам Астанаға шығарсақ қандай мақсатпен? Мысалы, біз деген қазір сынаватсыз, бақылаватсыздар ғой. Мен де Диана да, иә, мыналардың жаңағы партия ашам деген Тоқаевтың сөзіне еріп, оған жаңағы қазір бұл өзгеріс жасатады деп, ол далбаса әңгіме. Мысалы, жүр қазір Жасарал Қонышәлінің партия ашамын деп, себебі Тоқаев заңды өзгертеді дейді. Соған сеніп жүр. Болат Абилов солай жүр. Сосын мынау кім жүр жаңағы Атажұрт партия ашамыз деп шықты, қараңыздай. Ал біздің айырмашылығымыз неде? Олар ойлайды, қазір мына заңды өзгертеді, санын 5000-ға қалдырады да, мүшесін сөйтіп біз тіркелеміз дейді. Ол болмайтыныңыз, иә. Ол болмайтыныңыз, ол жөнінде бірнеше рет айттым. Менің біздің идея қандай халықтан дауын? Біз деген мінекей Әблязов, Бляш, Тұрғынбай, кім Мамай болсын, мінекей төртеуіміз ұрандасуымыз керек. Біз мінекей басымызды қостық, ортақ оппозициялық партияны ашамыз деп келістік. Сөйтіп мынау телефондарға сайт арқылы, интернет арқылы 100000 адам жинайық. Ешқайда арыз барып беру жоқ. Сосын жиналғаннан кейін, бір ай ма екі айда жиналғаннан кейін ұран тастатып Ақордаға, жаңағы юстицияның алдына, Астанаға 20000 дейік, 30000 адам шығарайық. Сол партияның мүшелері келсе, сосын Астананың өзі басқа аймақтардан келіп 200000 адам келіп қолдап партия не тіркендер, не революция жасаймыз деп, бархатная революция. Міне осындай ой біздікі. Иә. Енді Диана, сөздің кезегін сізге берейін, өзіңіздің ойыңызбен бөлісіңіз. Рахмет, құрметті мына Ержан Тұрғынбайдың тұрақты көрермендері, қара халық, қарапайым қара халық, қазақ елі. Мен өзім жеке баста айтқанда әркімнің жаңағы жамандаудан аулақпын. Мен сыни көзімді айтып жатырмын. Мына неше жыл бойы мынау саяси алаңда Назарбаевпен күрескен абыз ақсақалдар, мысалға
олардын сиңирген эңгектери бүгүнкү күндөгү мына Назарбаевдин жүйөсүнүн али күнгө сактап тургандыгы, одан кийинки мына Мухтар да, Ата Журт да, одан кийин жаңагы Жанболат Мамай да ауыздарын толтуруп айтады. Ойбай бизди халык колдойду, ойбай бизди халык деген үтөт бүтөт деп. Энди сонун далилдесин. Халык эгерде соларды көзүн ачкан Аблязов болса, Мамайды дүйүм халык колдойтун болса, сонун далилдесин. Ар кимге 20 000 деп колко салып аткан жокпуз. Ар ким топтор биригип, халык тандоо партиясына тиркелсин. Биринчи бар партияны тиркеп алайын. Сусун кийин бар, эгер тиркемейтин болса, сол жерде революция жасайбыз. Кийин болмаган кезде сол партиянын мүшөлүгүнөн чыга салат. Онда турган иш нерсеси жок. Эгер де бул азаматтарга карасаңыздар, курметтүү отандаштар, мен жамандыгын аулакмын. Ол кисилер дурус түшүнсүн. Жаңа өзен канды кыргынын орун алган кезде Рысбек Сарсенбай, Ермат Папи, Аблязовтун өзү аузунан айткан сөзү бар. Мен жаңа өзен канды кыргынында мунайчыларга акча берип кыргызган деген сөзү бар. Мамай сол жерде бас аягы касында болду. 10 жыл өттү, э бирикпейди, э бир межесине жеткизбейди. Акелип келгенде кан төгүскө кеше каңдыгандарда акелди. Энди бул кисилерге осындай үмүт артып, ар кайсына үмүт артып, жок мынау мынау болады, мынау болады деп жүрө беретин болсак, жаңа өзен кыргынынан каңдыгандарга дейин калай 10 жыл өттү? Дәл солай 10 жылдан кийин халык өзүнүн өзү бурк этип чыгып, я саясий топ болуп дайындык жок ишкандай, тагы да бекерден кыршынан бозуп кете береди. Сол себептен мен мына уран тастаймын. Биз биринчиден мына халыктын тандоо партиясынын осы Ержанга көзү түзүү, дұрыс сын көз карайыспен карайтын азаматтар, биздер биринчи өзүбүздүн санымызды көбөйтөйүк, аракетке көчөйүк. Мына пикир жазыңыздар, лайк басыңыздар, тиркелиңиздер. 20 000 30 000 адам караганда не бар болганы 800 адам бүгүнкү таңда тиркелип отур. Сизде неғұрлым көбүрөк өзүнүн межесине 5 000 адам тиркелсе, сол күнү биз аракетке көчөмүз. Албетте бүгүнкү таңда отуруп алып айта берүү жеңил. Биз өз тарапыбыздан усунушту айтып отурмуз. Халык тандоо партиясына тиркелиңиздер, ол анонимді, оны Ержан ешкімге данныйларды бермейді, ол тек қана өзі білетін болады. Мен ұран тастаған күні пәленше мысал үшін 16 желтоқсанда Астанаға жиналыңдар деп айтайын десе, бүгінгі санда халық саны кішкене аздау болып тұр. Сол себепте бәрі айтады, бірігу керек, бірігу керек. Біз мына кімдерге айтып жатырмыз, өз ұрандарыңды айтып жүре беріңдер, өздерінің нелеріңді. Тек қана 3000 адам жинап, мына партияға тіркендер, барлық керек десе, Тоқаев айтады 5000 адам десе, біз бірігіп Жанболат Мамай бар, Аблязов бар, Ата Жұрт бар, солардың бәріміз бірігіп бір тудың астында сөйтіп әрекетке көшу керекпіз. Бір жыл өтті ғой, қаңдығандардан кейін бір жыл өтті, әлі отырмыз, анау партия, мынау партия, мынау провластный, мынау провластный, ал екі ортада өзгеріп жатқан дым жоқ. Сол себептен мен әрекетке көшуге ұран тастаймын. Халық санын көбейтіп Астанаға барып жиналу керекпіз. Дұрыс. Міне тағы да айтам, құрметті достар, сіздер дұрыссыңыздар. Мен мына кімді Біләшті алып жатырмын ауызға, Аблязовты алып жатырмын, олардың беделін сүру үшін емес. Мен көріп тұрмын, жаңағы олардың жаңағы идеялары қате. Мына бөлек жасаймыз деп кеше Серікжан Біләш мына Диана сынға салғаннан кейін айтып жатыр ғой. Мен дұрыс деп санаймын дейді жаңағы кімді, Ержан Тұрғынбайдың ісі дұрыс, қолдаймын, Аблязовты дұрыс. Бірігуге қарсы емеспін, бірақ біз біріксек біз кетіп қаламыз дейді. Мейлі кете бер. Иә, бұл жерде мысалы Серікжан інімге айтайын дегенім, мені қолдау, Аблязовты қолдау ол аз. Анау кімнің, бізде кім бар ғой әнші, София Ротару. Только этого мало, только этого мало дейтін қақсап айтатын бір әні бар. Иә, только этого мало деп, иә. Жеткіліксіз. Бізге қазір не керек? Мынау іші жалынды сөз айта бермеу. Иә, біз басымызды қостық деп біз кестік қой. Иә, таза ақпарат тарап кетті. Бірақ қандай себеп екенін білмеймін. Екі күннен кейін Серікжан кетіп қалды, одан кейін Абіраз шыға кетті. Сосын олар Абіраз, мен өзім партия ашамын дейді, жаңа кім ана жақта партия ашады, соларды қолдаймын дейді, жаңағы кім Серікжанның жаңағы Ата Жұртты партия ашамын деп. Ал бұл кімге керек? Мінекей. Бұл қайталанып жатқан жоқ па? 20-шы жылда тамыз айында Балташ Тұрсынбаев, Еркін Рақышев екеуі ел мен жер қозғалыс ашамыз, түбі партия қыламыз деді. Екі айдан кейін Рысбек Сәрсенбай ел тағдыры не ма бірәсені ашты.
Kaşanda Baltaş bin Rıspık künce şey işi fürüt, künce kumuş fürüt. Al bırak 21 yılın salyağının altında soğan dayın alamadım. Yekip kozgalası, yekip bağıtka adamdı tartat. Tübü ne oldu ayağı? Ya, yani jarayt Baltaş marqın bulup kettir. Rıspık bardı da, jeneğen adamdardı, mınau Tokayev jana jıldan giyin şağırgan Bolat Abilov'tı, bұрынмен ауызжаласып жүрген олигархты шығарды. Сөйтіп қазір мынау наразы халықты солар Абиловтың несіне, командасына кіргізіп, парды шығарып жүреді қазір. Анау Запрасник дейді. Тағы да қайталайын. Бұл Болат Абилов саясаткер емес, бұл саясаткердің ойын ойнап жатқан артист. Бұл олигарх. Иә, бұл олигархтың жаңағы чиновниктер арқашанда неден тауып отты, несін келісіп-келісіп ымыраға келеді. Сондықтан осыны түсінуіміз керек ағайын, мінекей. Тағы да айтамын, Серікжан Біляшқа, Абілязовқа кеш емес, бірігейік. Негізінде қарасайшы ағайын, мінекей, мен 18 жылдан бастап бұл әңгімені көтеріп жатырмын. Қалай мынау зиялылар өздерін жаңағы қоспасшы деп жүрген қозғалыстың партияның басшылары деп басымызды қосайық та ақылдасайық, кеңесейік. Біреу кездескен жоқ. Біреу басын қосқыға ешқандай бір ниетті анытқан жоқ. Себебі мен айтқандай бәрі жаңағы жалған, арттарында кураторлары бар. Сол кураторларын қайсы нетсенде жіптері ақордаға бірақ алып барады. Міне неде жатыр. Тәуелсіз саясаткер жоқ. Ал енді Біляш бар, Абілязов бар, мінекей Тұрғынбай. Шоу неге бірікпейді? Енді Біляш айтып тұр ғой, бірігу дайынмын деп. Кеше кім Абілязов мырза сұхбат беріп жатыр жаңағы Гүлнар Бажановаға. Тұрғынбаймен неге бірігем? Ол мынау қаңтардың оқиғасының артында ФСБ тұр деп айтып жатыр дейді. Ау, айтамын мен көріп тұрмын. Ал бірікпеуге бұл қандай себеп? Ол қандай не себеп? Мейлі мен Абілязов басқаша айтып жатыр болса, айтқан болса да мен келісіп жатырмын ғой. Бірігейік. Біляш басқа ой жоспарлары болса да оған қарамастан мен айтып жатырмын ғой. Бірігейік. Біріккенде халықты біріктіруіміз керек бір тудың астында. Міне қанша жарты жыл болды, жастар ал адамдар жиналмай жатыр. Біляштың командасы мінекей бір ай болды ма, жиналған жоқ, жиналмайды. Ол жаңағы тіркелем деп қиялдану, ол деген тіркеген өзінде ол бірінші жаңағы линия защиты дейді. Мынау система Назарбаев құрған. Одан кейін жаңағы партияны тіркесе, ертең сайлауда бар, избирательный комиссия бар, ол жерде дауыс тұрлайды. Онымен қанағаттанбай дауласам десен, келесі тағы да бір бөгет тұр. Полиция, КМБ, саясат бөлімі, прокуратура, барлығы мынау жүйеге жұмыс жасап жатыр. Сотқа берем дейсің. Қайдағы сотқа бересің? Сот жоқ қой. Сондықтан менің көзқарасым бойынша, саясаткердің көзқарасы бойынша, бірақ жол біз халықты партия ашамыз деп, ортақ партия ашамыз деп жиналуымыз керек та бір тунасына. Астанаға юстицияны алып бару керек 100 мың адамды. Сол жерде не тіркеткізіп, не революция жасату керек, билікті қолға алу керек. Басқа жол жоқ. Сөйтіп қана біз мақсатымызға жетеміз. Солай күш көрсетіп, тіркеткізсек, келесі қадам парламенттің алдына барып, екі айдың ішінде сайлау жариялар. Сол сайлауда билікті қолға аламыз. Болды. А мынау сіздер жүрейін деп жатқан жолдан бұл деген болото, саз. Ол балота сазда мына Болат Абилов, Рысбек Сәрсенбай, Балташ Тұрсынбай, басқа да жалған оппозиционерлер, мына әтектер 30 жыл жүргізді. 30 жыл. Сендерде не, тағы да 30 жыл өмірлерің бар ма? Мен түсінбей жатырмын. Осы айтайын дегенім, көп сөз бос сөз, 13 минут эфирде. Диана, өзі қош жеріңіз, қосар сөздеріңіз. Бұл жерде өте дұрыс, өте орынды. Жаңа уақытша билікке не болмаса қай партияны оппозиция болып тіркейді деп таласудың қажеті жоқ. Түбіне келгенде әділ сайлау электронды түрде халықтың алдында әділ электронды сайлау болу керек. Ол кімнің де әрқайсының ерен еңбектерін де жоққа шығарып отырған жоқ. Бірақ қазір мысалға кеше Серікжан Біляш айтып жатыр, Ержан жақсы жігіт, Мұхтар жақсы жігіт, Жанболат биліктің адамы дейді. Ол да мысалға негізсіз ғой. Сөйтіп осы бұлар деген бір біріне сен правласный, біреусі бірінші атака жасайды, екіншісі оған қарымта жауап беріп отырғанда бір жыл өтеді, екі жыл өтеді, сөйтіп уақыт деген өтіп кетеді. Сөйтіп мына түбіне келгенде халықтың ақыры тұратын кезінде бұлардың жаңағындай спецоперациясы дайын тұрады. Халықты қанға бояу жағынан Назарбаевтың мен Тоқаевтың жүйесі ол жағынан алдына адам салмайды. Түбегейлі адам заңы қорғалатын
заңды сондай мемлекет құру керекпіз. Бұл кісілерге жаңағы мен де Facebook желісінде айтып жатырмын, жоқ, олай болмайды, олай болмайды деп. Сосын кейін ол кісілер айтады: "Онда сендер неге партия құрып жатсыңдар?" деп. Халық таңдау партиясы қанды қаңтарға дейін бұл ұранды бастаған, дұрыс па, Ереке? Дұрыс. Айтыңызшы. Солай. Ержан аға. Солай, қанды қаңтарға дейін Ержан Тұрғынбай осы ұсынысты айтқан. Ешқандай еш жерде бір жерге барып, сабақтатып адамдарды пикет жасатып, митинг жасатып, жүйкесін тоздырып, халықтың оған қызығушылығы да уже қазіргі таңда жоқ. 5-6 айналдырған бір 15 қатын шығар, жаңа бір нәрсені айтып, ойбай полиция артынан жүгірді, ойбай полиция артынан жібермей жатыр, сүйтіп жүргенде уақыт деген өтіп кетеді. Сол себептен мына Халық таңдау партиясына анонимді тіркеліп, барлықтарын тіркеліп, әр қоғам белсендісі нетіп, сүйтіп барып, ана Ақордаға жиналу керекпіз. Біз енді халықпен жұмыс жасағанда, мен өзім сенемін, халық деген қолдау береді, тек қана бәрінің жаңағы сұранысы бірлік дейді. Ал енді өздері бірікпей жатса, енді басқа не істейсің осындай? Ал олардың әрекеттерін айтса, олар жамандап жатыр деп сүйтіп көреді. Дұрыс. Ешкім жамандығын аулақпын. Сыни көзбенмен жамандау деген екі түрлі болады. Мінекі, бұл жерде мысалы Серікжан ана Мамайды не сынап жатыр, мен де сынап жатырмын. Бұл жерде былай ғой, біз сынып керек. Жанболат Мамайдың артында адамдар бар. Біз мінекі сол адамдарды бір турнасын жеміз керек қой. Міне, Серікжан ана айтамын. Иә. Мені қолдап жүрген адамдар, мінекі Диана кіріп келді, Халық таңдау партияға келген бетте 20 адам қосылып кетті, ап дегенде мінекі бүгінгі 100-749 адам. Иә. Сөйтіп мен қазір екі жолды көріп тұрмын. Біз мінекі жаңағы шынайы егер өздерін күрескер деп санаса, оппозиция мінекі Біләш мырза, Әбләзов мырза, мен Тұрғынбай Ержан және де Жанболат Мамай басымызды біріктіру керек және өзімізді қолдайтын адамдарды ортақ партия. Ол мейлі халықтан да болмай ақ қойсын, ортақ атын келтіреміз, иә, мәселе ода емес. Партия ол жаңағы қол қоюға емес, жаңағы кімге барып жаңа Тоқаевтың несін жаңа заңға деп. Жоқ, мына интернет арқылы 100 мың адам түгендеуіміз керек та, сөйтіп міне мен осылай осындай опросник бердім, өздеріңде жасап жатсыңдар, мінекі 749 адам, иә, сөйтіп 100 мың жиналғанда ұран тастаймыз Ақордаға, институционалына жиналыңдар деп. 100 мыңын жинай қоймас, 20 мың адам жиналса партияны қолдаймын деп жеткілікті. Біз тіркегеннен кейін мына айтқандай жоспар қойып билікті қолға алғаннан кейін сосын ол не тек бөнек фракция атажып бол, ДВК бол, мейлі кім бол, иә, бұл жерде мен бірге барып кіріп алайық. Сосын кейін кететіндер кете жағына. Иә, тіркелгеннен кейін бұл фракция ол деген. Бұл деген қазақтарға велосипедті ойлап тауып қажет жоқ. Мың жыл партияларға. Мінекей мынау Италияда бірнеше мың жыл сенаторлар істеді, депутаттар істеді. Фракция дейді. Бөлінеді де, сосын арамыздан саламыз неге, несіне қорқасыңдар? Алып кетсе Біләш болсын, Біләш президент. Әбләзов премьер боламын дейді. Мейлің премьер болсын. Бірақ бір мен сіздерге қызықты айтайын. Премьер боласың ба, президент боласың ба, халыққа ұсыныс жасаймыз біз. Қандай системаны қолдайсың? Сөйтіп дауыс аламыз. Парламентский болса парламентский, президентский болса президентский. Өз басым мына Халық таңдау партияның несі мүшесі ретінде қандай болса да системада жұмыс жасауға дайынбыз. Мейлі президентский болсын, мейлі парламентский. Ешқандай кедергі болып жатқан жоқ. Америкаға, сол Украинаға қарсы соғысып жатқан, Францияға президенттік бір система болып жұмыс жасауға жоқ. Мәселе адамдар, қандай адамдар? Мінекі, егер шынайы қазақпын деп жүрегі соғып тұрған адамдар, мінекі өзгеріс нақты жасаймын деп, анау Абеловты көріп тұрмын ғой, бұл спектакль. Бұны алып шықты клоунды. Қазір мынау халықты алдап солап, осылай артынан шыбыртып қояды. Қалтасында ақша бар, 20 миллиард ұмытпасам, сумды Астанадағы сатқызды, Абилов үкіметке берді, чиновниктерге офис керек деп. Сол ақшамен қазір бұлар жинайды өзіне, операция істетіп жатыр жаңағы ана жігітке жаралған, сөйтіп ұпай жинайды да мына жүйеге жұмыс жасайды. Осыны түсініңіздер. Сондықтан қорытындаймыз, иә, екі жол бар. Бірінші, мінекей Әбләзов, Біләш, Тұрғынбай, Мамай қосылса, ол өзі сынақ. Егер біз үшеуміз қосылып Мамай қосылмаса, ол нақты белгі, бұл кімнің жобасы. Мен кеше айттым мына жігіттерге де, Әбләзовқа да, Біләшқа да айттым. Біз бірігуіміз керек та, кім бірікпейді бізбен, ол өзіне белгі қояды. Мінекей, сайтан екен, не екен, жаңағы сатқын екен. Сөйтіп, біз деген осылай ұран тастап басымыз қосылса, тек қана Мамай емес, басқалар намыстан қосылады. Халық көтеріліп жатса, бәрі көтеріліп кетеді. Мен сіздерге қызықты айтайын, қайсылары билікпен жаласып жүрген. Сөйтіп, біз халықтың санын алып шығамыз.
керегі сол ғой. Кеше ұрандатып алсыңдар митинг, митинг деп. Неше? 10 адам шықты ма? 7,5 адам шықты ма? Болмайтын іс қой. Мына 4 жылдың ішінде митингтің жаңағы қадыры түсті, берекесі түсті халықтың. Бірақ осы мен қазір жолды көріп тұрмын. Партия, жалпы ортақ партия ашамыз революция арқылы деп. Я, біз шығарып талап қоямыз. Не тірке, не революция жасаймыз. Болды. Басқа жол жоқ. Я, бұл жерде бізді қолдайды бүкіл халық және бұқаралық жаңағы дүниелі жүзінде бәрі де қолдайды. Себебі бізге басқа жол бермейді бұлар. Ал бұлармен қазір саудаласып, заңды өзгертеді Тоқаев, оның посланиесін тыңдайық деп, боғын езіп тағы 30 жыл өтеді. Міне не жатыр әңгіме ағайын. Жақсы. Ал енді өтер ұзақ болып кетпесін, мен қорытынды бір екі сөз айта кетейін. Мына халық таңдау партиясын қолдайтын азаматтар, біз сіздерге, мен сіздерге осы эфирді қорытындылай келе, мен айтайын. Қашан олар бізбен бірігеді, қашан олар бізге дұрыс көзқараспен қарайды деген уақытты бізде өзіміз күтпеу керекпіз. Көбірек пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар, группаларға таратыңыздар. Және мына көретін адамдар саны бірнеше 10 мыңдаған адамдар саны көргенмен жаңа тіркелген адам саны 750. Қашан 2000 болған кезде не болмаса мен қазір тіркелмеймін. Бірақ Диана мен Ержан Астанаға баратын кезде мен сол кезде шыға саламын деп ойламаңыздар. Именно халық саны мейлі егер де Құдай бәлкім кім біледі, егер де Құдай беріп атса, Ержан жергілікті қазақ, таза қазақ тілді, отбасы таза қазақ, мысалға жаңағы бізде ана коммунистердің бәрінің қатындары орыстар ғой, Тоқаевыңнан бастап ана Әубәкірдің дейін бітіргенше. Сол себептен ниет етіп көрейік. Ниет етіп, іште дұға етіп, мына ісіміз алға бассын, егер де халықтың хайры үшін біз игілік жұмыс істей алсақ, онда осы кісілердің жаңағы жолы алға бассын, ісі өрге өрлесін деп сөйтіп ниет қылайық. Қашан ол бізге Әблязов қосылады, қашан Біләш қосылады, қашан Мамайдың қосылғанын халық таңдау партиясының көрермендері, қолдаушылары күтіп отырмайық. Егер де олар қосылмаса, бірікпесе, Алла бізге соларсыз санымызды жаңағында толтырып, Астанадан бірақ шығуды несіп етсін. Дұрыс, қараңыз, мінекі, тағы да қайталайым, достарым. Екі ақ жол бар. Бірінші, мына Әблязов, Біләш, Тұрғынбай, Мамай бірігіп, ортақ партия жинап, Ақордаға барып, тірке деп, я. Олар бірікпейтін болса, онда біз мінекі жұмысты жалғастыра береміз. 749 адам қосылды. Толтырыңдар қатарын. Айтпаңдар, мен кейін қоса салам. Жоқ, ниетін танытыңдар, көрсетіңдер сіздер ниеттеріңіз. Біз көрейік, білейік, мінекі тамырын ұстап тұрайық дегендей. Міне, өйткені сіздердің тіркелгендер халық санының тіркелгеніне қарап біз әрекетке көшеміз ғой. Қашан отырамыз, сұхбат жасап, пікірталас жасап, адамдар аштан өліп жатыр. Иә, біздің ең басты идея түсініктісіздер ғой. Кем дегенде 20 мың адам осы жерге жинап, Ақордаға барып, сол жерде ешқандай митинг керек жоқ. Партиямды тірке деп, я, не тіркемесе революция жасаймыз. Болды. Басқаша мына жүйемен сөйлесуге басқаша ешқандай келмейді. Осыны түсініңіздер ағайын. Қиялданып керек жоқ. Бұл заңды өзгертеді. Партияны заңды өзгертіп тіркеткенмен мен айттым, бірнеше бұларда линия защиты бар. Мінекей, бірнеше. Сен оны өте алмайсың. Ертең сот бар, прокуратура бар. Қайтесің алысып. 100 мың халықты шығарайық та, мәселені бірақ қояйық та шешейік. Міне, осыған шақырамын мен. Жақсы, Диана. Құрметті отандастар, Алла Тағала бізге қатарымыздың санын көбейте беріп несіп етсін. Аумин. Аман болыңыздар, амандықта жүздесейік. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Жаса қазақ, еркін қазақ.